Сәлеметсіздер ма? Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен тауықтың төс етін қоратын боламын. Етті жуып, тазалап, турап аламын. Сосын тұз бұрышын қосып, осылай ұнға аунатып, дайындап қоямын. Мариновать етпеймін. Ұнға аунатқаннан кейін шетінен қора беремін. Ұннан кейін жұмыртқа, сосын панировочный сухариға малып қуырамыз. Майды қыздырып аламыз, бірақ қуырған кезде отты басу керек. Күйдірмеу үшін сырты күйіп, іші шикі болып қалады. Сол үшін міндетті түрде отты басыңыздар. Етімізді аударып қуырамыз. Мен 2 рет аударамын, әбден пісу үшін. Сіздер де солай жасаңыздар. Мінекей бір партиясы дайын болды. Қараңыздар. Қазір мен жеп көрсетемін. Бір тістегеннен кейін етіңіз осылай бөлініп тұрса, значит дұрыс қуырдыңыз. Пісті деген сөз. Ал егер тістелмей, еті қаттылау болса, отыңыз қатты болып, етіңіз піспай қалды. Сол үшін асықпай, екі жағын 2 рет аударып қуырыңыз. Астарыңыз дәмді болсын. Видео ұнаған болса, маған тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Аман сау болыңыздар.